Сәлем, достар! Бүгін мен мәктәп бештерін, халдат бештерін алмаштырам. Йок-йок, әрмес әфіна бармайым, мақсус сюжет түшірем. Яш хабарсы халдат хамақ, қайда қошқалар шында бара. Халдат бештерінде неме жүрітті екен? Бүгін шыны асақларға тейшім. Халдат бештерінің тарихы батша армияғы менен бәйлі. Халдаттың әзірі әр вақыт өзімен бұлғын үсін ойлап тағылар оны. Қарап тұрауға ол ябай тоқымақ, ауылы тарты бәйліне. Яурынға асып жүрігі оңайлы бұлғын үсін кен қайшыла бар оның. Біздің қартлық тазарымыз Бүйік Ватан соғысында осындай бештер алып жүргендер. Оның үстінде неме ата екен? Әйдәгіз қарайық. Темір тәгәз, янсық, халдат онда өзінің туған топырағын жүріткен, ғайләһінің фотоһын, я болмаға махорқын жүріткен. Мана бұл халдат Шишкиндің фляжка. Бында оның есім фамилия жазылған һәм қасан туған 26-сы жылғы фляга. Темір қалақ. Мана бұл темір қалақ соғысты өткен. Мында пуля ізі бар. Мұғайынды бірай кешеніне өлімден құтқарғандыр. Осы қалағын бештерінде әлі үйреткен. Һәм жоғалмаған үшін өзінің кер дәйектегінің қоңысында үйреткен. Мында кепкен екмәк сухарилар. Бұл котелок. Мында шорпалар еді. Алюминий крышка. Һәм ит консервалары, коры паёк, хыйган халдат биштәрене. Бұл биштәрдің көлемі 30 литр. Бұл әйбердәрдән тыш, халдат онда көп әйбер жүріткен. Қырыну, юыну әйбердәрін, патрондар, алмаш кілем, һәм сылғау. Халдат биштәрі осында төстә болған, һәм ул бриген тұқымынан тегілген. Халдат тұғы хәтер шәп әйбер ол. Халдаттың тұғыры дұфы, оны ол үш өлден, асығы олдан, ел яңғырдан хақлаған. Кәрәк әміндерге әйленген, елға аша сыққанды бат олдан қотқырған. Естігі оғылға, халдат оны аяғын алы кейген. Қысқағы, ябай, халдат біштәрі ез көрәтке енген. Ұтталағын атмаған, ұзала батмаған. Шуғала оны еққағына еңгіл біштәрі деп үртмеген дәрдір. Уат шолай. Бүгінгі іс тамам. Халдат бештеріне неме хайғанын толығынса асылғанық. Бұл мақсус сюжетті Рәсіл Нығматов һәм оператор Эдуард Ғайнанов түсірді.